Birer ayet kette ötkende bir emes ek şinas boldu. Sol kezde akim tapsırması men tüzelge hatçı boldu, hattama jazıldı. Generali prokuraturaga, ASN-ga, agentstva finansovyy nadzor. Solardın bär, solardın jawabın bär, jawabın körgen jokpuz goy, son jawabın aytkan joksuzdar goy bizge. Ekinciden jaanagı gazdın Bularga hükümetten suradık ko, sonday bir 7 milyar tenge, 15 milyon dolar karışta olma jatsa bir льготный kredit ba jaanagı berip aytıp ketti onu. Sonday koldau körsete almasa, bular bankrot bolsa jaanagı аудандык коммунальный хозяйство ашылатын болса, бул жерде биз зерттеп текшерип отурбуз жаанагы Тарбатай мындай. Ана турган заводтун бизге эч кандай кажети жок. Ал жерде компрессорлордун, газотурбины, электроэнергия расходтору бар, Кытайга экспортко болгон кетчи бир шырымдар. Бизге Зайшанда пайдаланат болсо, мына жерде инвесторлор болсо, Улатага кулак кагып, бул жерге көп каржы кетпейт. Осы жаанагы сурактарга каттамада коюлган сөзгө жооп берген жок, болгон жооп бергенсин. Адилдик менен акыйкат чагында болот. Басым асыкпай отурум, себеби заманында айткан, күзгө таман бир аптада чыгарсын, мен газды котел алган жокмун деп. Себеби кедей туратын көршүлөргө көмүр түшүп бердим сол акчага. Ал энди жаманчылык көрүп отурум, ойбой мен өмүр сүрө албай отурум деген жокмун. Сиздер 8 жыл газдын түрүн көрүп отурсаңдар, мен аны эчтип көргөн жок. Табигый газдын эмне экенин билбейм. Сондуктан түшүнүстүкпен чечик, бизде курултулар жок экен. Мен осы тууралуу министерствого Фейсбукпен чыктым. Бизде дайын турган курулгу жок. Эгер де мына газ токтоп калса, сиздердин мына кызык көрүп отурган, сиздер кызыгын көрүп отурсаңар 8 жыл, онда газ мүлдөм токтоп калат чынында да. А Болат мырзанын, Нурасыловтун сөзүнө мен кошулуп турганым, ол менин пикирим. Сиздер өздөрүңүз жүрөгүңүздөн ойлоңуз. Көкүрөгүңүздөн ойлоңуз. О кисинин айтып турганы, бир жыл убакыт берейик дегенде газ сразу бүтүп калмайт. Бир жылда. Ону түшүнүп айтты. Сол бир жыл көлөмүндө осы калкты камтамасыз этип отурган жагдайда заң орду менен бир текшерүүлөр болуп, сонун компенсациясын осы Зайсан ауданынын калкы көрөтүндөй болсо, онда кубанып. Солай эмеспи? Онда Кытай Калк Республикасынан жумуш жасайбыз десе, мен сразу газдын баарын сатып жибериңдер дегенге мен де каршымын. Ол менин туган жеримден чыгып жатыр. Министрга да осуну ойлонгон ойгон эмнеме ой? Коркпай чыгып. Ал серип тилемес айтарым, эми осы калган үйлөргө Зайсанда газыңыздын тапсырышын баарын чечесиз. Сонда кай убакытта мен көршүлөрүм айтат, газ котелун сатып ала берейик, пенсиябызды иркип дейт. Себеби ол кисилерге Кубат Заманбекулу мен менин улум кир заводтун начальниги Нуржан Ахмади жеңилдетип көмүр түшүрүп отурду. Сонун чындыгын айтайык, үстүп кыстан чыктык кой. Бизде кызыгын көргүбүз келет. Сону жан жакты карайык. Энди мына жап жас баланын мыйын чыртпей 2 минуттан гана сүйлөп ордуңузга отуратын болой калайык. Мен сол мәңгі болду санасын өтөмүз. Өткен көршіммен қалай болсын мәселе сонда. Ал санаспаған мемлекеттер неше түрлі жағдаймен жаңағыдай бүлікке кетіп қалған, халық ішінде бүлікке кетіп қалған мемлекеттерде не болып жатқанын қазір өздеріңіз білесіздер. Ол оларды бар, олармен біз соғыспаймыз. Біз өзімізден өзіміз соғысамыз, құрметті адай. Украина секілді, Сирия секілді, Афганистан секілді, Чечня секілді. Сондықтан бірдеңке болса жаңағыдай қанатты сөздерді айтуға бәріміз дайынбыз ғой, әрине. Бірақ бүйтіп шетін алып қарай салып, оны мән жайды шеше салуға болмайды. Менің мына жерде алаңдап отырғаным қазіргі таңда бізге мәселе болып отырған мына үлкен дүние, біздің қазіргі газымыз, қазіргі бүгінгі күніміз. Ол әрине мүмкін мектепті біз далада тастап қоймайтын шығармыз, анда дизель генератор апарсақ та, тағысын басқасын қылсақ та бірдеңке қылатын шығармыз. Бірақ халық қайда? Қаншама халық бар. Әлеуметтік нысандардан бөлек бизнес нысандары бар. Мына жерде қаншама бизнесмендер отыр, несиеге салып осы газ болады екен деген үмітпен қазір кәсіптерін жүргізуге осы газ болады деді. Ал енді ол Қазтрансгаз, мен Қазтрансгазға күмәнімді келтірмеймін. Қазтрансгаз жүргізе алмайды деп отырған жоқпын. Қазтрансгазда мықты мамандар бар, жүргізеді ол екен. Ал жүргізу үшін жаңағы салынған дүниенің бәрін Қазтрансгазға беру мәселесі бар ғой. Сіз біреудің мүлкін қалай тартып аласыз мәселе?
Onu birinci кезекте onu жанагыдай урланганын, осы күнгө дейин осындай кылмыштык иштерин жүргүзүлгөн биз заңды түрдө onu далилдөө керекпиз. Далилдеген жагдайда ол мүлк мемлекетке өтүп барып кастарыбызга берсе, онда мен бир сары ойлонмадым. Ал казыркы таңда мен канчама кәсіпкер нысандар отыр, сиз біреудің бар дүкен, бір үлкен анандай салынған заводты айтпаймын, біреудің дүкенін алып көріңізші мемлекет иелігіне. Оны біз ала алмаймыз, ол оңай болмайды. Ал сол аралықта бізде бәрімізге уақыт өтеді, сол аралықта қарапайым халық не істейді, мәселе сода болып отыр. Ең үлкен мәселенің төңірегі осында болып отыр. Міне мен осылай сұраққа жауап берейін, енді келесі ұсыныс пікірлеріңізді тыңдап отырамыз. Сіз осы районның әкімнің орынбасары ретінде емес, Тарбұтай мұнай газдың адвокат ретінде сөйледіңіз. Негізі, алып қарасақ, 97-ші осындай Тарбұтай мұнай газ және Құлжанов дедім бе, кімдер? Ақшаны қайда тапқан? Мол қаражатты. 97-ші Қазақстанда ондай ақша болған жоқ. Бұл қалай алынған? Мына жер, жер астындағы қазба байлығын бәрі. Осыны тексерту керек. Халықтың біріншіден сенбейтін осыда, екіншіден жаңа айтып отырсыз, мына инвесторыңыз, бұл инвестордың артында Қытайдың күші тұр, ақшаның бәрін Қытай салып отыр. Ал қанша доля Тарбұтай мұнай газдың Қытай компаниясында, қанша доля және Құлжановтарда? Осы неге айтпайсыз? Одан 100 миллион анаған салады, 100 миллион мынаған салады. Ендіше мына қазір алып қарасақ, мына Самұрық қазына болсын, президентіміз Тоқаев отыр, айтып отыр, бәрі қазір халыққа әр акциясы болады дейді, бергіземін деп. Неге онда Тарбұтай мұнай газын жаңағы жеке және Құлжановпен кім ғана көру керек, қалай пайдасын, әр акциясын халыққа берсін. Одан кейін жаңағы сіз айтып отырғандай, ойбай, біздің мемлекетті бұлар ғой, мемлекетке халық сенбейді, сенетін болса 30 жыл ішінде біз байқыда барыс тұрып кетерек, өтірік жалған құжаттарды айта берек. Оған уже халықтың сеніп көңілі толған оның бәріне, қазір сенбейтін. Сондықтан әр акциясын осында халыққа бергізуді, зайсап халықтың өз қызығын көретіндей. Одан кейін басқа тағы осыны ашып алдын жеткізу керек халыққа ары қарай. Дұрыс, дұрыс айтып тұрсыз. Бірінші және қайдан алды бұл ақша? 97-ші жыл ол 100% тексерілу керек. Қайдан келді инвесторлар? Жаңа айттым ғой, бұл Қытайдың қанша процент акциясы Қытайдікі? Шын ба? Тарбұтай мұнай газы. Он бесінші сөйлеу, мәсәл алғанда, қайын қалып, ет әдекспорттауға, қарсы қалып, кенов қакел, соны талқылап отыр.